еркектерге не жоқ, қарындары қампиып отыр ішпеді. Оның бәрі шлактан, іштегі таза еместен, ішкі дүниеміздің толып қалғанымыздан. Ал шлак толып кеткен кезде бауыр да кетті, бүйрек те кетті, жүрек те кетті, ұйқы без де кетті. Барлық адам ауруға айналды. Ал докторға барсаң диагноз айта алмайды. Сіз шаймен жейсіз, міне мидың шлагы. Неге мен аурумын? Доктор диагноз қоя алмады. Көбінесе диагноз таба алмайды ғой доктор. Адамды әуре қылады. Соның бәрінің проблемасын шешіп жатыр. Мына бір курс шай. Шешіп жатыр қыздар. Сосын тас тұз құм кетті ғой. Ең соңында құрттың көкесі шығып жатыр. Құрттың неше түрі шығып жатыр. Құрт шығып жатыр. Нағима демеді ғой айтатын. Құрттың бәрі шығып жатыр. А мен осы уақытқа дейін талай компанияда істеп жүріп, құрттың сонша шыққанын, адамдар да құрттың сондай барын ойламаппын. Бізде Шымкентте қазір диагностика бар, сізде мына апам ертең отырып диагностика отырады қасымызда. Сенбеген адамдар диагностика түсіп, ой деп алып ішіп жатыр. Сосын бұл бүкіл ағашек, тоқшек, шлак, токсин, құрт, тұз бәрі шығарды ғой. Кімнің аяғы қақсайды, кімнің буыны қақсайды, кімнің тізесі қақсайды, кімнің белі қақсайды, кімнің бас ауырады, барлығы шешіледі қыздар.